Баршаңызға сәлем достар, сіздермен бірге Марат ва Индира бүгін нағыз жаздың күні дайындалатын тағаммен бөлісетін боламын. Видеоны толықтай қарап, маған лайк басып, комментарий жазып кетуді ұмытпаңыздар. Ең алдымен біз күрішімізді дайындаймыз, яғни жуып тазаланған күрішіміздің үстіне ыстық су құйып 15 минутқа қалдырамыз. Сол аралықта осындай бұрыштарымызды тазалап алатын боламыз. Жарып алмай, біртіндеп, ақырындап, жақсылап тазалап алатын боламыз. Ішінде ешқандай тұқымдары қалмауы қажет. Бұрышты да осылай перецті де, яғни таңдаған кезде де біркелкі формасын таңдаңыздар. Сол кезде ыңғайлы болады. Неге барлығын тазалап алдық, жуып қоямыз. Енді жуамызды ұсақтап тураймыз. Бір жуаның жартысы жарайды. Енді оны да фаршымыздың үстіне саламыз. Және де осылай 10 минут тұрған күрішімді саламын. Кішкене жібіген болу қажет осындай болып. Енді осы массамыздың үстінен тұз және де бұрышымызды салатын боламыз. Оларды жақсылап араластырамыз. Мінекей жақсылап араластырдым. Енді оны кішкене соққылап жіберсеңіз, шашылмай өте күшті біркелкі болатын болады. 2-3 минут шамасында осылай жақсылап бұрғылап аламыз. Онан соң осылай бұрыштарымыздың ішіне сала беретін боламыз. Қатты толтырмаңыздар, кішкене болсын орын қалсын. Өйткені қазір бізде күріште піскен кезде ыңғайлы орта болу қажет. Неге барлығын осылай салып шығатын боламын. Неге барлығын салып болдым. Енді сорпасын дайындауға кірісеміз. Ол үшін біз осылай бір дана сәбізді ұсақтап теркадан өткізіп аламыз. Ұсақтап турасаңыздар да болады, ол өз қалауларыңыз. Неге болған соң оны тағы да кішкене кесіп жіберетін боламыз, ыңғайлы болу үшін. Онан соң осы жуамыздың жарты бөлігін саламыз. Оны да ұсақтап турайтын боламыз. Енді қызып тұрған майға менде 4-5 ас қасық көлемдегі сұйық майды құйдым. Және де оның үстінен осылай сәбізді және де жуамды салып қуырып жатырмын. Оған дәміне қарай тұз саламыз. Және де томат пастасы. Менікі секілді үйде жасалынған болса да сала берсеңіздер болады. Мен осындайын пайдаланамын. Оны жақсылап араластырамыз. Кішкене қуырылып тұрады. Сол аралықта картошкамызды турап аламыз. Әдемі болу үшін осылай турап алдым. Енді осылай қуырылып тұрған массамыздың үстіне картошкамызды салатын боламыз. Жақсылап араластырып аламыз бір. Мен өте жай отта қуырып жатырмын. Енді осылай картошкамызды салып тағы да қуырылуға қоямыз. Неге 2-3 минуттан соң оны жақсылап араластырамыз да үстінен 2-2,5 литр көлеміндегі суды құятын боламыз. Неге көп құюдың да қажеті жоқ. Енді ол толықтай қайнаған соң ғана осы тәтті бұрыштарымызды салып пісіретін боламыз. Салған кезде қайнап тұруы міндетті. Осылай орташа отта қайнатып аламыз бір
Онан соң шамамен 30-35 минут аралығында пісетін болады. Арасында осылай араластырып тұрыңыздар бір-бірлерімен. Мінекей уақыт өтті, тамағым пісіп қалды. Енді оны түсіре беруге болады. Мен әр адамға 2 данадан осылай түсірген болатынмын. Яғни картошкасын салып, әдемілеп ұсынамыз. Енді оның үстіне өз қалауларыңыз бойынша аскөксе салсаңыздар болады. Неге тамағымыз өте күшті болып пісіп шықты. Дәмі деген керемет, иісі де керемет болып тұр. Сондықтан осы рецепттерін жасап, маған тіркеліп, лайк басып кетуді ұмытпаңыздар. Сіздермен бірге болған Маратова Индира.